Құрметті достар, біздің парасатлық сағатының жаңа шығарылымы көрнекті мемлекет, партия және қоғам қайраткері, үш мәрте социалистік еңбек ері, академик Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевқа арналған. Ол 44 жылдан астам Қазақстанның жоғары басшылығында болды. Оның ішінде 24 жыл ел көшбасшысы ретінде және 20 жылдан астам уақыт Кеңес одағының коммунистік партиясы орталық комитеті саяси бюросының құрамында болды. Димекеннің үш рет еңбек ері атағын, 8 рет Ленин орденін алғаны белгілі. Осы үлкен марапат пен құрмет жайында етене жақын достарының арасында былай дейді екен. Менің нағыз өз еңбегімен алған марапатым үлкен өндіріс. Кеңесте жүрген кезімде кеудеме арнайы тағылған медаль ғана, ал қалғаны халқымдікі. Өткені мен бұдан кейін халықты жұмысқа ғана жұмылдырдым. Сондықтан үш алтын жұлдыз аянбай еңбек еткен халқының марапаты. Қазақстанның бірінші басшысы бола тұра Димаш Ахметұлы өзінің визиткасында да өзі айтқандай басқа атақ дәрежесіне емес тау-кен инженері Қонаев деп жаздырған. Тау тұлғаның қанаты қағидалары мен ұлағатқа толы ұстанымдары айқын дәлел. Күнделікті өмірде де жұмыста да үш қасиетке арқа сүйедім. Олар қарапайымдылық, адалдық, табандылық. Екі нәрсені ақылдан сабыр артық, теңдесі жоқ байлық қанағат деген шығыз даналығын жадында ұстадым. Қандай жағдай болмасын сабыр сақтап, мейлінше қарапайым болуға ұмтылдым, деп түйсігінде түйіп тастаған Дінмұхамед Ахметұлы. Сұңғыла саясаткер жарқын жетістікке еңселі еңбек, табан ақы маңдай тердің арқасында жеткені мұқым қазаққа аян. Ұстыны ұлағатқа айналған тұлғаның қанаты сөздері ұрпақтың санасын сілкінтіп бойын серпілтті. Қазақтың қамын, ұлттың мүддесін ойла. Қажырлы қайраткердің тұсында Қазақстанның экономикасы қуатты қарқынмен қарышты. Қазақ өнері әлемге танытуға талмай табандап тер төкті. Өсиеті өнеге, ізгіліктің ізі ғибратқа толы сөздері кемел келешектің кепілі саналған жастардың өн бойына қуат, көңілдеріне шуақ сыйлайды. Ұлт алдындағы арым мен жанның тазалығына құрметпен қарап, биік қойып бағалайды. Осы орайда Дінмұхамед Ахметұлының қанатсыз сөздері ойға бірден оралады. Анам да ел, данам да ел, соған арқа сүйедім, содан үйреніп, деп өзі де ағынан жарылғаны әмбеге аян. Заңғар тұлғаның ұрпақтың санасына ой салатын сөздерінің тұңғиығына тереңнен үңілсеңіз, еріксіз ойланасыз, ойға батасыз. Себебі жастар қоғамның қозғаушы күші, жастар болашақтың білігі, егемен еліміздің ертеңгі тірегі. Сондықтан зейіні зірек, білімді де білгір жастарымыз адалдық пен парасаттылық, патриоттық қағидаттарын санасына мөрдей басып, құлағына қорғасындай құйып алу шарт. Қазақтың парасатты азаматы, сұңғыла саясаткер Дінмұхамед Қонаев та санаулы ғұмырында, тұлғалық тұғырында ұлық болсаң кішік бол деген қағиданы берік ұстанған сергек бойлы, сирек бітімді бірегей азамат. Ұлттың ұлы, Қазақтың парасатты перзенті Дінмұхамед өз заманның перзенті болған ірі тұлға. Өнегелі өмір өрнегін көрсетіп, жас ұрпаққа үлгі, ғибрат боларлық ұлағат қалдырды. Адалдық, парасаттылық, сенім қағидаттары берік ұстанған бірегей тұлға. Ол кісінің дүниеге қызықпағандығы, пелінің қардай аппақ тазалығы, көңілінің шынайы адалдығы, қанағаттың үлгісін танытқандағы мұқым қазаққа аян. Бір сөзбен айтқанда көш бастап, қазақ халқын дүниенің түкпір-түкпіріне танытқан халқымыздың адал перзенті Дінмұхамед Қонаев ұзақ жылдар бойы елімізді басқарып, экономикамыздың өркендеуіне, мәдениетіміздің гүлденуіне, халқымыздың тұрмыс дәрежесін жақсыруына ерен еңбек сіңірген адал тұлға, аты аңызға айналған азамат. Құрметті достар, адалдық сағатының кезекті шығарылымы осымен аяқталды. Ұлттың ұлдары мен ұрпағы адалдық пен ақ жолдан айнымағай.